Елордада момындардың зынданы драмасының премьерасы өтті. Федор Михайлович Достоевскийдің «Кроткая» әңгімесінің желісінен қойылған спектаклі АИ театрына сахналанды. Шығармада өмір шындығы жоқшылық пен қиыншылық суреттеледі. Қойылымды тамашалауға Қазақстан Республикасының мәжіліс депутаттары, мәдениет қайраткерлері мен өнер жұлдыздары келді. Бұл камерный спектакль дейміз, яғни төрт адам ғана ойнайды. Енді мен өзімде предпоказ дейміз ғой, алғаш көрсеткен кезде көріп алып, болып, жылап алғаным бар, өйткені шында дәргімнің басында кездесетін оқиға, жоқшылық, қиыншылық, болмаса күрес, ақ пен қара, осының барлығы спектакльде қамтылады. Психологиялық түрде ауыр деп айтсам болады, осыған дейінгі болған материалдардың ішінде. Ең ауыры өзім үшін осы материал болды, себебі переключение дейді актерский, бір эмоциядан екінші эмоция ауыса береді, өте көп ауысады, сондықтан өзіме қатты уақыт бөлінген, жаңа көп жұмыс жасалған психологиялық түрде осы рөл болды. Бұл «Момындардың зынданы» спектаклінде менің рөлім момын қыз ішіндегі, яғни бұл қыздың өмірі өте ауыр, 13 жасынан жетім қалады, әкесі шешесі қайтыс болған. Одан кейін тәтелері де үйінен қуып жібереді. Сондағы жалғыз үміті тұрмысқа шыққан кезде жаңа өмір басталады деп ойлайды. Бірақ сонда да ойындағыдай шықпайды ол. Одан кейін бұл қыз өз-өзіне қол жұмсауға мәжбүр болады.